Рамазан айының соңғы 10 күні жылдың ең берекелі, ең нұрлы сәттері болғандықтан, бұл күндерде құлшылығымызды барынша арттыра түсуіміз қажет. Себебі, осы 10 түннің ішінде мың айдан қайырлы болған қасиетті қадір түні жасырынған. Яғни, осы 10 күннің ішінде пенденің қандай да бір жасаған амалы қадір түніне дөп түссе, Алла құзырында ол 83 жылдан артық құлшылық етті деп есептеледі екен. Біз мұнда Рамазан айының соңғы 10 күнінде мұсылман адам қандай құлшылықтар жасауы қажет екенін айтып өтеміз. Сол Рамазан айының соңғы 10 күннің артықшылығының бірінші себебі бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол соңғы 10 күнінде ерекше амал жасағандар. Муслимде мынандай хадис келеді: "Кәне Наби саллаллаху алейхи ва саллям йаджтахиду фи ашри авахир ма лам йаджтахид фи гайриха". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Рамазан айының соңғы 10 күнінде көбірек амал қылатын басқа күндерге қарағанда Рамазан айында. Алла мен құлдың арасындағы бір керемет қарым-қатынас, құлшылық, құл өзін Алламен барлық нәрседен тәрк етіп, өзін Аллаға арнау бүкіл уақытын. Мысалы, күндізі ораза, сиям, түнгісі қиям, намаздар, тарауих, тахаджуд, таң намазы, сәресінен кейін зікірлер, құрандар оқу. Ол адам күндізін ұйқымен емес, құлшылықпенен, құран оқуменен, құран кітаптарды жаттаумен, пайғамбарымыздың хадистерін оқып жаттауменен, соларға амал етуменен, ал түндерін тарауих бар, мысалы үшін тарауих намазына қатысумен, тахаджуд намаздарын оқуменен өзінің 10 күндігін арнау керек. Соңғы 10 күні кірген кезде ол не құлшылықпен өткізетін. Сол сияқты айықпаза ахлаху өзінің үйіндегі бала-шағасын оятып, өзінің бала-шағасын, әйелдерін, жұбайларын намазға, түнгі намазға бұйырады екен. Сол сияқты пайғамбарымыз сол күні барлық күш-жігерін, барлық ынта-жігерін, барлық ықыласын әлгі 10 күнге толымен қойған екен. Ихтикаф жасау. Ихтикаф деп белгілі уақыт аралығында мешітте немесе оңаша жерде отыруды айтады. Рамазанда құлшылық үшін оңашаланудың шариғаттағы үкімі бекітілген сүннет. Себебі Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Мәдинаға қоныс аударып келгеннен бастап көз жұмғанға дейін Рамазанның соңғы 10 күнін ихтикафпен өткізген. Айтып жатырмыз, енді ихтикаф ол оңашаға қалып Алланың разылығын алу. Енді біз қаламыздың белгілі бір мешіттерінде әр ауданнан бір мешіт, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тағайындаған бір мешітте ихтикафқа рұқсат беріліп қояды қазір. Сол жерлерде көбінесе қарайтын мәселеміз осы Алланың разылығын қалап оңашалау кезінде адамдар басқаша нәрселерге ой алдырып болады. Ол қандай нәрсе? Дұрыс, ол жерде көпшілік болады. Мешіттің бір ережесі бар. Сол мешіттің ережесіне бағына отырып құлшылығын жасайтын болса, иншалла сауап болады. Бірақ осы имамдарға бағынбай, болмаса кейбіреулер басқа бір араларында жанжал шығып, ихтикафтың барлығын құртып жататын кездер болады. Ихтикафты құлшылықтан басқа ешбір шаруамен айналыспау, жүрегімен және тәнімен толығымен ғибадатқа ден қою деп түсінсек болады. Осынау ұлы құлшылықтың мақсаты адамның оңаша қалып, шынайы ықыласпен Аллаға бет бұруы, оған жақындауға тырысуы. Ихтикафтың ең аз мерзімі бір тәулік. Бұл соңғы 10 күнде Лейлатул Қадр бар. Соңғы 10 күнде. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ихтикаф мәселесіне келген кезде ол кісі алдында ихтикаф, алдыңғы 10 күн ихтикафта, ортаңғы 10 күн ихтикафта және соңғы 10 ихтикафта болады. Сол кезде сахабаларына айтады, алдыңғы 20-10 күнде сахабаларына айтпайды, пайғамбарға ихтикаф қылсаңдар болады деп. Соңғы 10 күнде айтады, сендерге мен егер Лайлатул Қадр түнін кездескілерің келсе, мен ихтикаф қылсаңдар болады деп соңғы 10 күнде айтады. Және көптеген хадистер келеді, қадыр түні Рамазан айының 10 күнінде екен, көптеген. Ихтикаф құлшылығының қиындығын тек бұл амалды жасап көрген адам біледі. Шынайы ниет, мақты жігермен ихтикаф ету үшін мешітте оңашаланған кісіге жаратушының өзі жәрдем береді. Енді әйел кісілер ол өзінің үйінің ішінде бір бөлмеде осылай ихтикафқа кірсе, Алла тағалаға көп-көп уақыт бөлсе, Құдайға сиініп, намаз оқыса, тахаджуд оқыса, тәсбіх тартса, зікір қылса, деген сияқты осындай Алланы разы ететін мәнді, мағыналы, салихалы амалмен шұғылданса,
нұр үстіне нұр болады. Себебі осы Рамазанның соңғы 10 күнінен мың айдан қайырлы болған қадір түндеріңді іздеңдер деген пайғамбарымыз хадисінде. Сонда біз осыны іздеу арқылы қадір түнім қай күнге тап келеді екен, қай күнге дөп түсіп, мен сол қадір түннің сауабын алам деп көп мұсылман қауымы, бүкіл дүниежүзінің мұсылмандары қасиетті Қағбатуллаға ағылады. Осы ораза айының соңғы 10 күнін сояқта өткізгенді жақсы көреді. Сол сияқты енді ояққа бара алмаған мұсылмандар мешіттерге иктикафқа кіргені абзал. Абдулла ибн Аббастан жеткен хадисте пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, кімдегім бір күн болса да иктикафқа кірсе, Алла Тағала оны жаһаннамнан ұзақтатады деп айтқаны жеткен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қасиетті Рамазан айының басқа 10 күндігінде иғтикаф жасады. Яғни мешіттің ішіне шатырын тікті. Ортасындағы 10 күндігінде тағы да иғтикаф жасады. Сол ортасындағы 10 күндігінің бірінде шатырының есігін ашып, адамдарға сөйледі. Сонда адамдар қасына жиналған сәтінде пайғамбарымыз айтты: "Арасында мен осы Рамазан айының алғашқы 10 күндігінде қадір түнін іздеп иғтикаф жасадым. Және де ортасындағы 10 күндігінде тағы да қадір түнін іздеп иғтикаф жасадым. Бірақ та маған ол қадір түнінің соңғы 10 күндікте екендігі жайында хабар берілді. Сондықтан кімдегім иғтикаф жасауды қаласа, соңғы 10 күндікте жасасын" деді. Сөйтіп пайғамбарымыз солай істеді, сахабалар ол кісімен бірге иғтикаф жасады деген хадис біздерге жетеді. Құлшылықтарды көбейту. Рамазанның соңғы 10 түні ең қасиетті түндер. Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Рамазан айының соңғы 3-ші бөлігінде көбірек құлшылық жасайтын. Бұл сәттерде құлшылықты барынша арттыру керек. Әсіресе, тақ түндері өзімізді дүние тіршілігінен алшақ ұстап, еткен құлшылығымыздың мың айдан да хайырлы болған қадір түніне сәйкес келуін қадағалаймыз. Бұл құлшылық амалдарды не үшін арттыру керек? Бұл айларда не үшін салихалы амалдарды көп істейміз деген сұрақ. Біріншіден, салихалы амалдарды істетпеуде шайтан жоқ бұл айда бізге. Шайтанды Аллах Тағала кісендеп тастады. Екіншіден, егер осы айларда салихалы амалдарды жасай алмай жатсақ, күнә өзімізден деген сөз. Бір мысал келтіретін болсақ, осыған байланысты, бұл Рамазан айын бізге Аллах Тағала сондай салихалы етіп, берекелі ізгі амалдарды көбейту үшін бір мүмкіндік етіп беріп қойды. Не үшін? Келесі Рамазан айынан кейінгі айларда, қалған 11 айда шайтанға қарсы тұруымыз үшін. Осы түндерді құлшылықпен өткізсек, қадір түніне түсуіміз әбден мүмкін. Яғни жасаған әрбір амалымыз Алла құзырында шамамен 83 жылдық әрекетке тең болады екен. Бұл қадір қасиеті жағынан пенденің бүкіл ғұмырында жасайтын құлшылығына тең келеді. Әне егер оған мешітте барып отыра алмайтын болса 10 күндігін, оған ол өзінің 10 күндігін көркем мінезбен, өзінің нәпсімен тәрбиелеумен, өзінің тақуалығына Құдайдың алдында сондай абыройлы болу үшін, Құдайдың алдында ертең қияметте барған кезде сұрақ жауап болған кезде, абыройлы жауап сұраққа тартылған кезде сондай жауап берген үшін осындай өзінің әлгі келесі өмірге дайындалуы барышамызға міндет болады. Сол сияқты осы Рамазан айында соңғы 10 күн, соңғы 10 күн қалған кезде өзімізді бір жылға рухани байытуымыз керек біз. Түнгі намаздарды орындау. Түнгі намаз пендені Раббысына жақындата түсетін маңызды құлшылықтардың бірі. Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, түнгі намазға маңыз беріңдер. Оны сендерден алдыңғы өткен ізгі кісілер үнемі орындаған. Түнгі намаз пендені жаратушыға жақындатады, жамандықты өшіреді және күнәлі істерге тосқауылы болады дегені белгілі. Рамазан айының соңғы 10 күні біздің шариғатта ерекшеленген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның амалдарымен және сөздерімен. Одан ешқайда кете алмайды және бұл соңғы 10 күнде құлшылықтың көбеюі басқа күндерден қарағанда сауап береді. Бұл күнде не істеуге болады деген кезде, бірінші мәселе түнді құлшылықпен өткізсе, екінші мәселе иғтикаф мәселесі. Иғтикаф мешітке келіп, кішкене дүниеден үзіліп, Аллаға тарнаса осы 10 күнді. Үшінші мәселе садақа беру,
садақаны көбейтсе осы күнде, жаңа пітір садақасы осы күнде берілсе абзал бірақ мұстахап болады негізі. Өзгелер терең ұйқыда жатқан сәтте жылы төсектен тұру пендеге ауыр тиеді. Нәпсімізге қанша жағымсыз болса да, түн қараңғылығында дәрет алып, қиямға тұрған кісі сауапсыз қалмасы анық. Ықыласты ниетпен жай намаз үстінде жаратушының алдында тұрған пенденің иман деңгейі артады. Ей Алла, мен үмметімнің өмірі қысқа ғой. 70 жыл, 80 жыл ибадат қыла алмайды. Мен үмметімнің күні не болады деді. Сонда Аллаһу Субхана Тағала, мен саған сондай бір күн берем. Ол күн сол мың айға татиды. Бұл 70 жыл, 80 жыл істеген ибадатқа сәйкес келеді деді. Айтады Лайлатул Қадр хайру мин алфи шахр деп. Бұл осы 10 күннің қай күн екенін білмейміз. Сол үшін сол аяқ жағында қолдан келгенше жақсылық жасап, садақа беріп, намаз оқып, бір-біріне айтып дұға тілеген адам бұл дүниеде де иншалла арғы дүниеде бақытқа ұшырайды. Құранды көбірек оқу. Алғашқы мұсылмандар Рамазан айының 10 күні мен түндерінде Құран оқуды арттыратын болған. Осы науқанды пайдаланып, Құран кәрімді толығымен хатым етуге болады. Құран түскен ай болғандықтан және Алла Тағала Құранды Қадір түнінде түсіргендіктен бұл 10 күн өзге күндерден ерекшеленіп тұрады. Тахаджуд намаздарымызды көбейту. Өйткені Аллах Тағала Құран кәрімде "Ва миналь лайли фасджуду лаху ва саббиху лайлан тауила" түннің белгілі бір орта бөлімінде тұрып, оған сәжде ет, оған құлшылық, оны дәріпте деп Инсан сүресінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Аллах Тағала айтады. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға бұл намаз фарыз болғанымен біздерге бұл сүннет намаз болып тұр. Ал оқитын болсақ, міндетті түрде Аллаһ Тағаладан оның сауабын қат-қат ретінде алатынымыз белгілі. Құран оқуға шамасы жетпегендер оның дыбысын тыңдап, аяттардың астындағы терең мағынаға көңіл бөліп, аудармаларын оқыса болады. Хайз, нифас халіндегі әйелдер Құранның арабша әрпін немесе аударманы қолмен ұстамастан көз жүгіртіп оқи алады. Сонан кейін Құранның көп оқылуы. Өйткені бұл айда Алла Тағала Құранда айтады, бұл айда осы Рамазан айында және әсіресе Лайлатул Қадрда, Лайлат Қадр түнінде Құран түскен деп. Енді Ибн Аббас айтады, Құран түскен деген кезде түсінуіміз керек, Лаухул Махфуздан Байтул Айза деген дүние аспанына түскен кітап болып дейді. Ал пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллямға осы дүние аспаннан бөліп-бөліп кеп уахи ретінде келіп отқан дейді. Бұл күннің артықшылығы белгілі және қандай да ғалым не болмаса мұсылман бұл күннің сізге артықшылығын бір ауыздан келісіп айтып бере алады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын айтады. Кімде-кім Құранның бір аятын ден қойып тыңдаса, оған бір сауапты іс жазылады. Ал кімде-кім Құранды дауыстап оқитын болса, ақырет күні ол нұрға бөленеді. Оқыған кезде де Құранды құдды бір жаңадан өміріңізде бірінші рет оқып жатқандай сезімде болып оқуыңыз керек та Құранды осы соңғы 10 күнде. Сонда нұр үстінде нұр болады. Ал енді оқи алмайтын кісілер бар. Олар тыңдаса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Құранды тыңдаудың өзі зер салып тыңдау бір сауап дейді. Ал енді оны тыңдауда мүмкіншілік болмаса, Құранның жүзіне қарап назар салудың өзі сауап екен да. Яғни бір сауаптан 10 сауапқа дейін бар екенін Құран әрімде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде айтады. Қорыта айтар болсақ, Рамазан айының соңғы 10 күнін құлшылыққа арнау дүниелік және ахиреттік өмірімізді өзгертетін ұлы мүмкіндік. Мұндай мүмкіндікті өткізіп алу үлкен қасірет. Өйткені келесі Рамазанға жету жетпеуіміз беймәлім. Алла Тағала Рамазан айында ойымызды, бойымызды, амалдарымызды қажетті деңгейде өзгерістерден өткізіп, жыл бойы үздіксіз амал етуді баршамызға нәсіп етсін.